ақкөл аула талас ауданындағы ең ірі елді мекеннің біріне жатады бір кездері аудан орталығы болған ауыл соңғы жылдары қайта түлеп келеді оған ауылда дамыту жөніндегі үкіметтік бағдарламалар да сеп болуда нәтижесінде тозығы жеткен сандар қайта жаңарып ауылға көгілдір отын ауыз су тартылып осындағы халықты қуантуда аталмыш ауылға гүлзат сейдуллақызы барып қайтқан еді сюжет көріңіз ақкөл ауылы тәуелсіздік алған алғашқы жылдары тоқырауға ұшырап мұндағы жұрт жаппай көшкен болатын Соны салдарынан біраз ғимараттар бұзылып ауылдың цихы бұзылған дегенмен соңғы кездері мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесінде ауыл ақуалы қайта түзеле бастады көшелер асфальтталып электр бағаналар жаңартылып ауылға көгілдір отын жүргізілді ақкөл ауылымыз тоғы жолдың торабы жылдық тарихы бар ауыл ауылымызда болды көшелеріміз асфальттанған жарығымыз бар ауыл суымыз бар мынау ақкөл көліміз ә, толып жатыр су келіп жатыр енді осы ауылымыздың көптен бері күткен ә, көгілдір отын күтіп едік міне ауылымыза басталған келді біраз үйлер пайдаланып жатыр ауыл тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету басты назарда сондықтан бұл жолда да бірқатар жұмыстар атқарылған екен қазіргі кезде ауыз суды біз ауыл тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында біз 42 миллион теңгеге блок модульді контейнер орнатып отырмыз енді қосымша сол ауыз суды үздіксіз беру үшін біз ауылдың ішіндегі бір скважинаға сынама жұмыстарын жүргізіп ә, соның оң қортынсын алып отырмыз сол скважинадан біз енді ауылдың резервуарына ә, скважинадан су жинап ә, соны жа, орнатылған блок модуль арқылы тұщыландырып елге толықтай суды қамтамасыз ететін боламыз қазір ауылдың тамырына қайта қан жүгірген оған осындағы азаматтардың кәсібін ашуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар сеп болуда нәтижесінде тұрғындар шаруасын тіктеп тұрмысын жақсартуда ауыл аймақтардың осылайша қайта түрленуі көңілге қуаныш орнатады гүлзат сейдуллақызы асылжан шымкент айқын ақпарат